Нұр тілеудің төрінде бүгін Кәрібаев береді Бақытжанұлы. Қазақ атауының этнонимі, Қазақ хандығының тарихы, Алтын Орда, Ақ Орда, ұлытау феномені, Қазақ мемлекеттілігінің соны сақтардан басталған Қазақ хандығына дейінгі үзілмегелген 12 баспалдақ тарихымызға байланысты. Осы шежіредегі ірі тұлғалар туралы Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі белгілі тарихшы, академик тарих ғылымдарының докторы Берекет Кәрібаевтың саналған пікірі меніңше сізді бейжай қалдырмайды. Ұлттық арна ілгері нұр тілеу. Хан талапай. Хан талапай кешегі, бүгін ой талапай. Ойға көңіл бөлеміз. Ендеше хабарымызды бастайық. Республиканың егемендігі туралы декларацияның қабылданғанына қазанның 25 күні 30 жыл толады. Осыған байланысты бүгінгі хабарымызды біз алдымен экранға қарап, арғаты жалғастырсақ деген сөз айтайын деп отырмын. Қазақстанның мемлекет ретіндегі демократиялық жолға түсуінің қайырлы бастауы 1990 жылдың 25 қазанында Қазақ ССР жоғарғы советі қабылдаған мемлекеттік егемендік жөніндегі декларация мен 1991 жылдың 16 желтоқсанында қабылданған Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық күші бар заңдары өмірге келген құқықтардан күш алады. Қазақ Республикасы конституциясын қатаң сақтауға, азаматтардың құқылары менен бостандықтарына кепілдік беруге өзіме жүктелген Қазақ Республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Бүгінгі сұхбатымызды еліміздің тарихына түбегейлі бетбұрыс жасаған осы бірегей оқиға төңірегінде өрбітсек дұрыс болады деп жоспарладық. Сондықтан бірінші сұрақты былай қойғым келеді. Қазақ мемлекеттілігі негізінен қаланған уақытын бұдан 555 жыл бұрынғы Қазақ хандығының құрылуымен негіздеп алдық. Жарайды. Бұл тарихи тұрғыдан толық бір ауыздан мойындалып ғылыми айналымға енген тұжырым ба өзі? Бүгін ашық айтуға бола ма? Немесе әлде де нақтылай түсуді керек ететін тұстары бар болжам ба? Осымасақшы. Қазақстан аумағында мемлекеттіліктің қалыптасқанына, мемлекеттіліктің пайда болғанына 3000 жыл болған. Бәрекелді. Яғни Қазақстандағы мемлекеттіліктің 3000 жылдық тарихы бар. Және Қазақ хандығы құрылғанға дейін, қалыптасқанға дейін 20-тан астам әртүрлі мемлекеттер, хандықтар, қағанаттар, саяси құрылымдар болды. Қазақ хан солардан нәр алған, солардың жалғасы болып келеді. Ал айырмашылығы Қазақ хандығы ұлттық сипаттағы мемлекет. Ал оған дейін мемлекеттер болды, бір ғасыр, жарты ғасыр, бір жарым ғасыр, екі ғасырдай өмір сүріп отырды. Және ол мемлекеттердің барлығы көп істегенді. Соны мемлекетті қалыптастырған рулық, тайпалық одақтардың атымен аталады. Сақ, скиф, сармат, бұлардың бәрі мемлекеттік құрылымдар болды. Біреулер қателесіп, сақ дегенде үлкен бір держава деп. Жоқ. Сақ тайпаларының әр қайсысын жеке-жеке саяси құрылымдар болды. Одан кейін ғұн державасы, үйсін қаңыл мемлекеті. Ал мына ерте орта ғасыр, бұның бәрі ежелгі заманның мемлекеттері. Ал одан кейінгі ерте түрік дәуірінің мемлекеттері бар. Империя, түрік қағанаты, батыс түрік қағанаты. Одан кейін түргеш, тайпаның аты және мемлекет, қарлық, тайпаның аты мемлекет. Және ол жай тайпа емес, сол жердегі тайпалардың бәрін басын қосқан. Бірақ сондағы билеушілер сол тайпадан шығып отыр. Оғыз Қыпшақ. Одан кейін Алтын Орда. Алтын Орда енді бұл қазіргі қойылған атаулар бертін келе. Сол заманда ол жошы ұлысы. Немесе ұлы Монғол ұлысы. Қазіргі зерменме Монғол империясы деп атап жүр. Кейін атау Алтын Орда деген. Әбіл Қайыр хандығы. Ал Қазақ хандығы. Қазақ деген тайпа жоқ. Қазақ деген халық бар. Ұлттық сипаттағы мемлекет дейміз. 555 жыл деген сөз осыған келеді. Осыған келеді. Мен бірден алшы қойып жіберейінші осыған. Көпшілік көрермен жақсы біледі. Мына мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев биыл Алтын Орда қағанатының 750 жылдық мерейтойын мерекелеуге пәрмен бергені белгілі. Алтын Орда жошы ұлысының аумағында негізінен қазіргі қазақ жерінде іргетас қаланған ұлы мемлекет екені мәлім. Бұл дата талас құрылтайына сүйеніп белгіленген бе? Әйтпесе, Алтын Орданың тарихы 750 жылдан да әріректен басталатын еді ғой. 1269 жылы
біздің Қазақстанда Талас өзенінің бойында үлкен құрылтай болған. Сөйтіп, бүкіл Шыңғыс ханның былайшында немерелері бас қосып, ортақ пәтуаға келеді. Талас құрылтайы елдегі талан-таражды тоқтатып, заңды салық жүйесін енгізді. Сол бойынша екі үлкен мәселе шешіледі. Экономикалық сипатта және саяси. Саяси сипат бойынша айтады Беркежар. Біздің ұлы бабамыз дейді, және әкелеріміз бізге соншама жерді алып берді. Ал біздер дейді, сол сияқты бола алмай, неше жылдан бері бір-бірімізбен қырылысып жатырмыз дейді. Мына енді тоқтатайық дейді. Сөйтіп, Алтын Ордан ыдырағандылы заңдастырылады. Ой, Моңғол империясын. Оның орнына 5 мемлекеттің құрылғандығы мойындалады. Қытайдағы Құбылай мемлекеті, Құбылай басқаратын, кейін ол Юаньши дейтін әулетпен кетті. Ирандағы Құлағу, немесе Илхан әулетінің мемлекеті. Және Алтын Орда, ол кезде Алтын Орда емес, Жошы ұлысы. Мына неде Мауреннахрда Шағатай мемлекеті. Және Үгедейдің немересі Хайдуң мемлекеті. Ол Шығыс Қазақстан, біздің Тарбағатай мен. Оған жер аз болып қалып, шамалы қарсылық білдіріп еді. Оған Шағатай ұлысының бірталай жері берісін деп келісім келеді. Сөйтіп, 69 жыл деуре дейді, ол болған істің заңдастырылуы. 1269. Соған 750 жыл болды, өткен жылы. Бұл енді үлкен мерекелердің басы, 4 жылдан кейін 8 жыл Жошы ұлысының тарихы болады. Одан кейін 26 жылдан кейін Түрік қағанатының 1500 жылдығы болады. Мен ауқымды жауапқа, білімді жауапқа тағы да бір алшы қоюға ыңғайланып отырмын. Мен бірінші сұраққа қайтып оралғым келіп отыр. Анау қазақ мемлекеттілігінің тарихын біз қалай болғанда да келте қайырып отырған жоқпыз ба деген бір ар жағымда бір күдік қалады да. Кеудеңіздегі төсбелгі, қандай төсбелгі? Мына. Кеше ғана алдым. Бұл Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының академигі деген төсбелгі. Құтты болсын. Сол академик деген атағыңызға лайықты мына жасап жүрген шаруалардың бірталайы біздің оқу процесіне, мектепке, жоғары оқу орнына неге кірмей жүр деген сұраққа қысқа жауап бар ма? Қазақ хандығын біз кішкене тарлау қарастырып жүрген жоқпыз ба? Ол енді білім және ғылым министрлігіндегі мен сізге қоятын сұрақ емес шығар. Сізге қою арқылы мен өзі қоятын жерге қойып отырмын деп түсініп отырмын. Түсіндім. Біз енді мына айтайын, жалпы тәуелсіздік алғаннан бері тек қана мектеп оқулығы емес, жоғарғы оқу орындарына тарихшы дейтін мамандық бар ғой. Тарихшыға деген арнайы оқулық болмаған екен. Профессор, тарих ғылымдарының докторы Талас Омарбек білесіз шығарсыз. Әрине, жақсы білемін. Сол кісі осыны қолға алып, осыдан бір 4-5 жыл бұрын біз барлық оқу орындарындағы оқып жүрген оқулықтарды талдасақ, 15-тей оқулық бар екен. Қазақтың арғы тарихы, Қазақтың бергі тарихы, Қазақстан тарихы көп енді. Солар айналымға келді ме? Солар жазған екен. Біз олардың бәрі тек қана жоғары оқу орындарының студенттеріне арналған дейді. Оны физикта, химикта, тарихшы жаман бөлек қой. Соны ескере отыра, ұжымдық, авторлар ұжымы, қазақ елі, Қазақстан, жақсаншында қазақ елі дейтін тарих оқулығын жаздық. 4 томнан тұрады. Бірінші том ежелгі замандардан 13-ші ғасырға дейін, Шыңғыс ханға дейін қаралық. Екінші томды мен басқардым, 13-тен 18-ге дейін. Үшінші том жаңа заман, 4-ші том қазіргі заман. Сол оқулық қазір орыс тіліне аударылды, және ағылшын тіліне аударылды. Айналымға кірді. Кірді, шыққан 4-5 жыл болды. Құтты болсын. Енді бұл енді жоғары оқу орындарына арналған, тарихшы және мамандығына. Ал енді мектепте өкінішке орай мен оған араласқан жоқпын, өйткені қорқам. Неден? Оқулықты жазудан. Оқулықта бір дата, бір әріп, бір рим цифрын бір ғасыр кетіп қалса, мен өзімді кешіре алмаймын. Оқулық өте жауапты. Өйткені оны оқитын бала сол кітапқа сенеді. Сол бойынша оның санасы қалыптасады. Тарихшылардың ішінде де оқулық жазуға тендер жарияланады. Ұсынасыз. Бірақ ол кімді таңдап алады? Осының қаншалықты дұрыс тәртіп екенін. Бірақ мен оған өзім оқулық жазуға әлі ерте деп санаймын. Өйткені оған баланың... Міне жауапкершілік. 5-ші класстың оқушысы мен 11-ші класстың оқушысы, 7-ші класстың оқушысы араларында қаншама психологиялық ерекшеліктер бар. Сондықтан мен оған бармаймын. Сіз мамандығы тарихшы емес, филолог, бірақ өзін тарихшы ретінде мойындатқан Қойшығара, Салғара деген ағамыздың сіздердің мамандықтарыңыз бойынша айтқан пікірін білесіз бе?
Ол кісінің көп ойларын білем, бірақ сіздің тіліңіздің үстінде қандай ой тұрғанын айта алмай отырмын. Айтайын мен ендеше. Біздің қазақ жұртында, қазақ мемлекетінде тарихшы ғалым жоқ деді ол кісі. Тарихшы маман бар деді. Біздің өз тарихымыз жоқ қазір. Мен дәлелменен айта аламын. Біздің тарихымыз еуропалық түсінікпен жазылған кешегі отарлаушы елдердің жазып берген тарихы. Бүгінгі оқып атқаның бәрі. Мынау бүлдіріп атыр, мынау олай емес деп неге жазбайтын ең болмыс? Өйткені мен бәрін қопарып атырмын, бәрін теріске шығарып, біреу емес, екеу емес, теріске шығарып атырмын ғой. Жоқ, тағы да қайталап сұрайын. Тарихшы ғылыми орта бар емес па? Сол орта неге айтпайды, неге біреу үндемейді деймін. Біздің бүгінгі мүйізі қарағайдай тарихшыларымызға сенімінің аздығы, бер жақта жүргендігі, ар жағын қамтымайтындығын айтып отырма деген. Жоқ, ол да рас. Жалпы бізде тарихшылар көп. Диплом алғанның бәрі тарихшы, бірақ тарихшы маман дейтіндер бар. Маман болғанда бір тақырыпқа маманданатын, соны өмір бақи алып. Мен мысалы 30 жыл қазақ хандығының тарихының маманымын дейсіз. Солай ғой? Мен орта ғасырлар деп айтамын. Орта ғасыр. Кейін 13-18 ғасырлар бойынша маманым деп айта аламын. Өйткені осы кезде мен тарихнамасын білемін. Маған деген кім не жазды, олардың ой тұжырымдары қандай, және қандай деректері бар, дерек түрлері қандай. Сол бойынша ой айта аламын. Өткенді аңдау, бүгінді талдау, болашақты барлау ақылдың ісі. Қазақ елінің түп тарихын алтын ордадан таратуға талпынып жүргеніміз, жаңағы сіз айтып отырған мәселе рас. Зерттеушілеріміз осылай жасап жүріп, ақ орданы назардан тыс қалдырған сияқты. Қазақ хандары әулетінің моңғол билігінен іргесін ажырап, тараланып, жеке дербес қалыптаса бастаған кезі сол ақ орданың тұсында емес пе депті біздің жігіттер мен қыздар. Рас, алтын орда менен қазақ хандығының арасында бір көпір бар. Қандай? Ақ орда. Алтын орда мен қазақ хандығының арасында Ақ орда деп аталатын бір көпір бар. Рас. Ақ орданың негізін қалаған хандар кейіннен қазақ хандарының ата бабасы болып келеді. Мысалы орыс хан дейтін хан бар. Мына алтын орданың бәрін Ертіс пенен Дунайдың арасын алсақ, шығысы мен батысы. Сол Ертіс пенен Еділдің ортасы шығыс дешті Қыпшақ. Енді сол қанат дейді. Мына осы жерде Ақ орда дейтін мемлекет болды. Ал орыс ханның кезінде негізі қаланды ақшасын шығарған. Бұны Ақ орда дейді, немесе шығыс дешті Қыпшақ деп аталады. Осы жердегі тарих сол 1361 жылдары орыс ханнан басталып, ал оған дейін осы мына жошы ұлысы өз ішінде тағы да ұлыстарға бөлінеді ғой. Бати жағы батыстағы ұлысталды. Орда жерін үлкен ұл. Шығыстағы ұлысталды. Ортасында Шибан дейтін 5-ші жыл болды. Бұл туралы аңыз бар. Алтын босағалы Ақ орда, күміс босағалы Көк орда, болат босағалы Боз орда дейтін. Бұл ана Өтеміс қажының Шайбани нама деген кітабында бұл жөнінде жақсы айтылады. Мінекей. Жаңағы атауды зерттегеніңіз. Орта ежен шығыста Алакөлдің маңында болған екен ордасы. Бұны соны көрген адам бар. Кәдімгі біздің қазіргі Алакөлдің маңында? Иә, шығыс Қазақстанда. Еуропадан келіп, Ватикандан келіп, Қарақорымға баратқан рубрук Марко Пололар бармыз ба? Соның еңбектерінде айтылады. Жаңағы және ана Жоңғар қақпасындағы соғатын жел бар емес па? Соны айтып береді. Орда жерін осының орталығын Сауран қаласына ауыстырады. Соны Сауранда жерленеді. Жаңа бұрын талан таражының орнына енді нақты салық жүйесі енгізеді. 1269 жылғы Талас құрылтайдың экономикалық блогында сондай. Бұдан кейін талан тараж тоқтатамыз. Тек қана салық қоямыз. 100 бастан бір қой деген сияқты бекет жүйесі. Жағы қарым қатынас пошта бәрі соңғы нәтижесінде бірінші сыр бойындағы қалалардың бәрі гүлдене бастайды. Содан кейін Сауранға келеді. Сауран мықты әскери бекінсе екен. Әлі құланысы әлі күнгіден бар. Түркістан мен Қызылордан ортасында Сауран қаласын көрген шығарсыздар. Есімімді. Әрине, әрине. Ана бір клип. Әдейі барып көрдім. Қобыз туралы клип бар ғой. Иә, иә. Соны түсірген. Ал енді келесі билеуші кім? Ерзен дейтін қан. Ол сығанаққа ауысып алтын ордада өзбек ханның билік құрған кезіне сәйкес келеді. Ең бір алтын ордан күшейген кезі, ақ орданың күшейген кезі осы
Ержан қанысында, мына жақта Өзбек қанысында. Мына неге келгеннен бастап, Сауранға келгеннен бастап, бұрынғы Орда ежін ұлысының атауының орнына жаймен деп Ақ Орда деген атау қолданыла бастайды. Жаңа айтып отырған Ақ Ордамыз. Иә, Ақ Ордамыз. Одан кейін Ержан қан, одан кейін Мүбәрәк Қожа дейтін қан болды. Ол тәуелсіздік алам деп ақша шығарып ұмтылыс жасап еді. Бірақ Өзбек деген Жәнібек қан оны шамалы қуып жіберді. Ал одан кейін Шымтай дейтін болды. Шымтайдың баласы орыс қан. Сол кезде алтындарда саяси дағдарыс басталып, білесіз, жағы Бердібек деген қан болды ғой. Өзбек, Өзбектің басы Жәнібек, Жәнібектің баласы Бердібек. Ол әкесін өлтіріп таққа келіп қара жүзді қан атанған. Өтті ол туралы деректерде нақыл бар. Залым дейді. Шәкәрімнің өзі залым еді дейді. Жәнібектің анасы Тайдулла бегім бестегі бала жағы анасын сүтін деп жүрген бала ең болса мынаны өлтірмеші деп алып келеді ғой. Бәрін өлтіре бастайды. Ертең таққа қауіп келмесін деп. Сонда ана баланы алып жағы емшек емшек баланы алып келіп жерде ұрып өлтіреді ғой. Сонда айтқан екен біреу, соны көрген адам. Бұдан кейін Бати әулетінен тақ кетеді екен. Ол басқаларға ауысады, шибандарға ауысады деп. Айтқанда Қызыр Қожа қан болды. Сөйтіп 20 жылда 25 қан ауысқан дүрбелеңге кезең болды. Осы кезде орыс қан ана жақтағы саяси дағдарыс көріп, жақ сол қанатты тәуелсіз деп жарайды. Өз атын ақша шығарады, Ақ Орда деп мемлекет сол кезде қалыптаса бастайды. Ол жайдан жай емес. Жаңа сұмдық шындыққа бір қарадан алшы. Бұдан 5,5 ғасырдан астам уақыт бұрын Қазақ хандығының негізін құраған қазақ деген жұрттың шығу тегі туралы тарихшылар қазірге дейін бір пәтуаға келмеген сыңайлы көрінеді маған. Көне Қытай, Моңғол шежірелеріне сүйенсек, қазақ, қайсақ атаулары біздің тарихшылар айтып жүргенінен әлдеқайда ертерек өмірге келгеніне көзің жете бастайды. Ал берекет тарихшының пайымдауынша, қазақ тайпасы тарих сахнасына кенеттен қалай шыға келді? Немесе жалпы қазақ ұлт ретінде қай замандарда қашан пайда болғандығын айғақтайтын нақты дәйектер бар ма деп. Ол енді таза қазақ деген сөздің өзінің енді түбірін қарасаң оны әркім қаз, қазық, қашу, қашақ деген әр жерден шығара береді. Ал мен мәнін айтып отырмын. Мәні алғашында әлеуметтік, саяси, екінші уақытша саяси әлеуметтік. Үшінші мәні бар. Керей мен Жәнібек бөлінген кезде олар бір тайпаның бөлігі емес. Бір этностың бөлігі, ұру тайпалық құраммен кетіп қалды. Және бұлар уақытша Жетісудың басындағы Шу, Қозыбас тауы жақта өмір сүрді. Ал қайтып келгеннен кейін Әбілқайыр қайтыс болды. Оның бала Шайқайдарды Сібір ханы өлтірді. Сол кезде Керей қайтыс болып кеткен, Жәнібек және өзінің ұлдарымен бірге Дешті қыпшаққа қайтып келіп билікті орнатты. Міне сол кезден бастап бұларды таза қазақ дей бастады. Яғни қазақ хандығының билігін мойындаған ұру тайпалар. Меніңше тарихшылар емес, бұндай сөздің мәнін түсіндіріп беретін филологтар, әдебиетшілер, тілшілер, журналист емес, филолог ғалымдар. Ай қайдам, қайдам. Жауап көзіңді қашуда онша жақсы емес. Мен бірінші рет қызығып отырып, сізге осы жолы мына алшының қасына бір бұқ қояйыншы. Жалпы қазақ деген бізге сырттан қойылған атау, ұғым берілген. Ал біздің өзіміздің таза этникалық өзіндік атауымыз бар. Ол атау алаш. Елбасы Назарбаев «Тарих толқынында» атты кітабында 15-ші ғасырдың ортасында құрылған қазақ хандығы Орта Азиядағы алғашқы ұлттық сипаттағы мемлекет деп жазған. Білетін шығарсыз, иә? Ол менің диссертациямның ішіндегі алғашқы сілтеме осы сөз. Ай, бәрекелді. Мемлекеттің ұлттық сипаты қандай ерекшеліктер арқылы айқындалады деген сұрақ өзіне сұрап тұр ғой. Әрине. Мемлекеттің ұлттық сипаты сол мемлекетті қалыптастырған халықтың дәстүрімен ерекшеленсе, дәстүрін сақтаса. Соның бір ғана мысалын айтып берейін. Қазақ хандығына дейін моңғолдарда билікті иелеудің өзінің жолы болды. Билікті иелеудің қан бар, қанның 10 баласы бар. Және қанның бауырлары бар. Түркілерде түрк қағанатында бумын қағаннан кейін баласы болған жоқ. Туған бауыр болды. Бауырдан кейін жасыл үлкендігі, жасыл үлкендер болды. Бұнда үлкендік принцип сақталады. Тағы да бір алшы болса, тұшымды жауабыңыз. Бұл заңдылық па? Жоқ, әлде жаңа сөйтіп отырған аспаннан келген. Бұл дәстүр. Қазір қараңыз, осы жерге
екеуміздің неміз келіп отыр. Сенің бес бауырың, менің бес бауырым. Ішінде үлкені бар, кішісі бар. Бәрі сіздің кіші болса, сіз отыра бересіз. Олар келіп сізге сәлем береді. Ішінде екеуі үлкен болып, үшеуі кіші болса, сіз үлкеніне міндет тұрасыз. Мен де сөйтемін. Бұл біздің қазақтың қанына, жанына сіңіп кеткен дәстүр. Дәстүр. Осы дәстүр халықтық дәстүр. Билікке енді Шыңғысханның 27-ші атасы, атасы мен әжесі бүкіл жеті мұхитты бәрін аралап келіп, сонда қасиетті тау Бұрхан тауға келіп қоныстандырады. Бүкіл Моңғолстаннан шығарады. Ал мұсылмандар мен христиандар да Адам ата Хауадан таратады. Иә. Ал 9-ші атасы Боданшар қалай туылған дейді. Өткенде Боданшардың әйелі сол кезде әлемдегі нөмір бірінші сұлу қыз болған екен. Алан Хуа дейтін. Соған 10-ші атасы үйленеді ғой. Екі ұл туғаннан кейін жағы 10-ші атасы қайтыс болады. Жаңа қайтыс болғаннан кейін, әкесі қайтыс болғаннан кейін тағы да Аланға 3 ұл туады. Ағайын туыстар таң аң-таң, бұл қалай? Сол кезде ол айтады. Мен кезінде жатқан кезде шаңырақтан айдың сәулесі түседі. Айдың сәулесі бір үлкен бір қарияға айналады да мен ішім сыйпайды. Мен ертеңі босанамын дейді. Сөйтіп Боданшар деген 5-ші ұл кіші ұл содан туылады. Бұл Шыңғысхан 9-ші атасы. Яғни көкпен, аймен, күнмен байланысты. Ол кел деген болды. Сакральдың осы, яғни ет пен сүйектен жаратылған, бірақ онда ерекше қасиеттері, талсым дүниеге игерген. Бұны кел деп санайды. Ауылымда шырдыңыз ғой. Сөйтсе, үйсіндерде осындай бар. Гүнмо, ғұндарда бар шаню. Ал кім білесіз ба, көне түрік несінде жырларында қалай айтылады? Тәңірім аспанды жер жаратты дейді. Жер бетінде адамдар жаратты. Адамдарды басқару үшін қаған әулетін жаратты дейді. Яғни бәрі тәңірмен болып отыр. Сондай түсінік, сондай... Мінекей жаңаға түрі. Бұл біздің халықта сақталып отыр. Қазір қанның тұқымдарын, қазір кейін сұлтан деді, анат кейін төре де жіберді, ақсүйекті деп. Жасыратын жоқ, біздің үлкендер, енді қазір біз көп сұрай бермейміз. Үлкендер, анау төре десе, ойбай төре деген ол... Басын деп қояды. Сәлем беріп қоятын алды, әлгінде де құрмет бар. Біздің қазақ халқының санасында мемлекетшілдік ұғым басым. Біздің қазақ халқының санасында мемлекетшілдік ұғым басым. Мемлекетшіл ұғым басым. Өйткені бізді басқарған төрелер бар. Біздің қазақ санатында мемлекетшіл ұғым басым дегенге мінекей алып жатыр. Экранға қарайық. Ол батыстағы дешті қыпшақ даласын артқа тастап, ұлы көшті бастап келе жатқан әйгілі орыс ханның ұрпағы, Ақ орданың мұрагері Қос сұлтан Керей мен Жәнібек. Мына Керей мен Жәнібек хандардың қазақ жерінде осындай ұлттық сипаттағы мемлекет құруына қандай мәселелер түрткі болды? Демесе жағдай осыған итермеледі деген сұрақ бар. Бұлар тарихи процестің барысында 15-ші ғасырға таман, мына 15-ші ғасырдың басында Ақорда мемлекетінің соңғы билеушісі Барақ хан кенеттен қаза тапқаннан кейін жергілікті сондағы әмірлер, бектер, тайпа басшылары Барақ ханнан кейін оның несін қаламады. Ұстанымын. Ұстанымын. Неге? Ол Шыңғысханша басқарды. А-а-а. Яғни жергілікті ұру тайпалар оған қызметші. А ол саяси шешім шығаруға құқы жоқ. Тек қана орындаушы. Оған дейін, міне, 13-ші, 14-ші ғасырдағы саяси күрес барысында жергілікті ұру тайпалардың көсемдері белгілі бір беделге, экономикалық саяси беделге ие болды. Қазанда, Қырымда, Астраханда, Үлкен Ордада, Сібірде солар шешіп отырды. Дәл сол сияқты қазақ хандығында болды. Барақ солардың соңғы сондай дәстүрді қолданған өкілі. Барақтан кейін кімді отырғызамыз дейді. Сол кезде Дешті Қыпшақтың ұру тайпалары жиналып ақылдасады. Ішінде басшы Алаша дейтін кісі. Оның үш қасиеті бар екен. Әр батыр, директор Бахадүр деп жазады. Екіншісі әкім, ұлыстың әкімі. Оны үлкен бір ұлыс басқарды. Үшіншісі Қалантар дейді.
Калантар деген өз, әуле деген сөз. Кейіл адам деген сөз. Жалпы қазақтың барлық батырында ұран қайналған қарасаң, өз үш қасиет бар екен. Алаш та кейінен, керегім Ақаш, ұраным Алаш деп өзің сондай. Сол бүкілдегі жарыс алып, жаңадан қан іздейді. 17 жаса, 16 жасар баланы тауып алады. Тәжірибесі жоқ. Сөйтіп, өзінің ұлысында декабрь, январь, февраль, март 4-5 айда оны ұстайды, тәрбиелейді, жағдайды түсіндіреді. Көктем шыға жап-жас Әбілқайырды қан көтереді. Мына осы Әбілқайырдан 40 жылдан кейін осы Әбілқайырдан бөлініп кетті Керемен Жәнібек. Сонда менің деректерде бар, Күқистанидің тарихи Әбілқайырға деген кітабына қарап отсам, шейхтарды, сейіттерді санамағанда 71 қазақтың ру тайпа өкілдері шар салған екен, қолдаған. Сөйтіп, шар салған деген тас салған секілді деген. Қолдаған көнді. Бұрын сайлап десе, бұрын шар салды дейді. Сөйтіп, оны нағыл қолдайды. Арада оны қолда көрсетеді. Сөйтіп, бүкіл дешіп жақты біріктіре бастайды. Бірақ әбден күшейіп алғаннан кейін, Әбілқайыр да баяғы Шыңғысханша, Барақша ел басқара бастайды. Бәрін өзім білем, өзім шешем, аналар жақындатпайды. 1457 жылы қалмақтар 120 мың әскерімен Үстемір Тайша жорға шыққан кезде Әбілқайыр жар салды, хабар жіберді. Әскер жиылсын сығанақ түбінде деп. Өзі ертерек келіп, сонда қорғанысқа дайындалды. 17 тайпадан әскер келді. Қалғандар естімегендей. Қалған 54 тайпаның өкілі әртүрлі словпен бармай қойды. Яғни қарсы қанның саясатына. Қан өзі кезінде жап-жас баланы әкелді. Негізгі түрткі болған жағдайдың біреуі осы деген ойтайын деп отырсыз ғой. Түсінікті. Тарихи шежірелерде есімдері көпке белгілі алтын әріптермен жазылған мықтыларымыз, басырларымыз бар. Бөгенбай, Қабанбай, Наурызбай, Райымбек айта берсек жетеді, иә? Ал енді азғана басырлар шоғыры туралы мәліметті есте сақтауды онша қиын емес. Мысалы, Бөгенбай батырмен бір сапта жоңғарлар Түркістанға Әзірет Сұлтан кесенесіне жерленген, Бөгенбаймен бір сапта жүрген Бөрібай батыр деген үлкен батыр барын екінің бірі біле бермейді. Осыған деректердің аз болуының себебі зерттеушілердің шамасы келмегендіктен ба? Жоқ әлде, біз шын мәнінде өзі кейде мына тәуелсіздік алғаннан кейін қолында билігі бар, ақшасы бар, қаражаты бар адамдар өзінің ата бабаларын солардың қатарына көтергісі келген үдерістерде болды. Бірақ жаңағындай тұлғаларды танымай жатқанымыздың себебін қалай түсіндіруге болады? Алғашқы Ақтабан шұбырынды да енді кім оны жас жігіт кезі 30-ын ожақ шығар. Ол кезде ол Бөрібай. Қазіргі Бөрібай. Ол кезде ол бар болған 100 бас мекен, 1000 бас мекен сондай ғана. Екінші Ақтабан шұбырынды бар, Бөрібайдың атын шығарған. 1739-41 жылғы. Абылайдың тұтқынға түскен. Барақтың жағы жеңілген кезде. Міне осы кезде Бөрібай нағыз ру басы, тайпа ба көсемі. Әрі батыр, сол кезде өзіме жеңілген матайлармен бірге жалайырларды, қоңыраттарды мына Ұлытау жаққа алып кетті, сол жақта бірге алып кеткен. Сен сол жерде жүріп, Абылай тұтқынға түссе, Бөрібай сонда қаза тапқан дейді. Бір аңызда. Сол жақ тынышпайып, аңыздарға сөйтіп, шамамен 40-шы, 50-шы жылдарды аралығы деп айтады. Ал бұл шайқас 1741 жылы болды. Және бір қызығы, бұндай киелі адамды, қандай жағдай қалымыз, аманат ретінде Түркістанға апарған. Және несінде 42 ба, 43 деп жазылған дейді. Соған қарағанда заманның реттелуіне байланысты ұрпақтары сақтап, етін қалдырып, сүйегін алып барып жерлеген. Неге Бөрібайды жұрттың бәрі біледі, Матайдың ұраны Бөрібай екенін біледі, а неге әлгіні айтылмай келе жатыр? Өйткені 1930 жылғы Қазақстанда болған көтерілістерде оны Матай көтерілісі демейді екен, Бөрібайлар көтерілісі деп атайды екен. Бөрібайды ұрандаған екен. Соған байланысты Бөрібайға қатысты барлық деректерді жабық. Бөрібайдың есімін тыйым салдырған. Бірақ халық, шалды ақсақалдар, әсіресе әжелер, налар олар Бөрібай ұмытылмайды. Халықтың жазы деген осы. Қазақстан Республикасының еңбек туралы декларацияның қабылдануына біз мінекей 30 жыл деп отырмыз. Мынандай тарихшы мынандай хабарға қатысып отырғанда осы мерекеменен патша көңілді көрерменді бір ауыз сөзбен не деп құттықтар едіңіз?
біздің тәуелсіздігімізге негіз болған декларацияның жарияланғанына 30 жыл толуымен бүкіл қазақ елін құттықтаймын. Еліміздің тәуелсіздігінің тұғыры берік бола берсін дегім келеді. Бәріміз бай қуатты болайық. Әрине. Бұдан кейінгі тіршілігіңіздегі іс-әрекеттеріңіздің барлығының асығы алшысынан түссін. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Сіз Нұр Тілеумен болдыңыз. Рахмет. Сізге рахмет.